Келесі жылдан бастап әрбір ауылдық округтің өзінің дербес бюджеті болады. Ақшаны қайда, қалай жұмсау керегін қоғамдық келісімен келісе отырып, өздері анықтайды. Бұған республикалық қазынадан 2 триллион теңгеден астам субвенция берілетін болды. Бұл туралы Сенат төрағасы Дариға Назарбаеваның қатысуымен өткен Қазақстан мәслихаттарының 25 жылдығына арналған республикалық конференция барысында белгілі болды. Осыдан тура 25 жыл бұрын елімізде алғаш мәслихат депутаттарының сайлауы өткен еді. Содан бері атқарылған іс ауқымды. Дегенмен түйіні шешілмеген мәселе де жетеді. Депутаттардың көбі сол сұрақтардың жауабын бүгін алуға үмітті. Айталық, жергілікті жерлердегі мәслихат хатшыларының айлығы тым аз дейді өздері. Оның үстіне хатшылық қызмет пен төрағалықты біріктіретін кез келгенін айтады. Бір сессия біте ме? Біз келесі сессияға жаңа төрағасы сайлаймыз. Жаңағы 25 депутаттардың ішінен. Ал енді қазіргі бұрыс отқан төріға біреу ақ болса деп. Шынымен де солай жағдан кейбір азаматтар болады бизнес саласында. Сол күні келеді де сессия келіп жатқан кезде сессияның төрағасы қандай сұрақ екенін сол жерде ғана біліп жатады. Сол себептен ал енді бір ақ адам төраға болса өзінің күнделік жұмыстарын біліп отырған болар еді. Осы сияқты күрделі проблемалар әлі күнге өзекті. Дегенмен келер жылы бірқатар жаңашылдықтар орын алғалы тұр. Енді әрбір аудан мен ауылдардың да дербес бюджеті болады. Осы мақсатта қазынадан қомақты қаражат бөлінеді. 2 триллион теңгеден астам субвенция беріледі. 2020 жылдан бастап каждый округтің әкімдерінде өзінде дербес бюджеті болады. Өздеріне қарасты істері болады. Соны енді жеке болғаннан кейін енді өздері сол жерде қоғамдықпен келісіп бірлесе отырып сол қаражатты сол елді мекеннің игілігіне жұмсайтын болады. Қаржыны қолдарын алғанмен босаңсуға жол жоқ. Жергілікті бюджет қаражатының мақсаттары тиімді жұмсалуын мәслихат тікелей бақылауында ұстау керектігін сенат төрағасы тағы еске салды. Безусловно, депутаты мәслихатов. Әр аумақтың проблемасы жергілікті атқарушы органдар мен мәслихат депутаттарына мәлім. Олар әрқайсысын жақсы білетін сөз. Сол себепті мемлекеттік бағдарламаларды әзірлеу барысында елді мекендерге қатысты жобалар жасау кезінде мәслихат депутаттары белсенді болу керек. Өз ойларын ортаға салып, елдің арасындағы мәселелерді жеткізуі тиіс. Ал республикалық деңгейде шешім қабылдар сәтте мәслихат депутаттарының пікірлеріне көбірек назар аударылуы тиіс. Өйткені олар халыққа жақын, елге не керек екенін жақсы біледі. Сенат төрағасы осыны ескеру қажеттігін ескертті. Асима Нұрбайқызы, Бақтияр Омар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.